Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі пәніміз сыршырай пәні. Тақырыбымыз жеңіл киімдегі адам фигурасындағы бөліктердің бір-біріне қатынасын айқындау. Сабағымыздың мақсаты жеңіл киімдегі адам фигурасындағы бөліктердің бір-біріне қатынасын айқындап бейнелеудің үйрету. Оқушыларға бейнелеу өнерінің майлы сыршырай техникасының ережелерімен таныстыра отырып, майлы бояумен жұмыс жасау дағдысын қалыптастыру. Киінген адам фигурасының этюді. Тапсырманы орындауға қажетті материалдар. Олар желімденген кенеп, майлы бояу, карандаш, қылқалам, палитра. Тапсырманы орындау барысы натуран түсіріп, түсініп тану. Формат бетіне композициялық суретті орындау, суретті композициялық көлемі натураның басынан кіші болуы және тиіс, және бастың жанынан профиль деп айтамыз, қарағанда желке жағынан формат шетінен орын аз алынады, ал бет жағынан орын көбірек қалдырамыз. Бастың конструктивті және анатомиялық суретін кенеп бетіне ұқсатып салу, бастың иық және қол кеуде формаларымен байланыстыру. Бастың ортақ сызығын жүргізіп, детальдарын орналастыру, сызық арқылы бастың төмен не шалқайған түрін көрсетеді. Қас, көз, мұрын, ерін формаларын көмекші сызықтар арқылы белгілеп орнын табу. Бас детальдарын нақтылап, салмай тез орналасқан кескінін салу керек. Түс және жарық байланыстарын анықтау керек. Этюд көлемдегі басталады. Көлеңкеден басталады. Бастың жарық көлең бөліктерін фонға байланыстыруын анықтау. Жарық жерлерін жылы және немесе суық түстерін көлеңкеге қатынасын анықтау. Көлеңке мен жарық түстердің әсерін анықтау, үлкен формадағы жұмыс біртіндеп орындау қажет. Көздің бөлшектерін анықтап, жұмыстың ақырғы сатыларын өте анық көрінетін формаларын жіңішке қылқаламдармен арқылы жөндеу. Енді біз бірінші-екінші кезең бойынша, бірінші кезеңде суреттің орналастырып алып, жарық пен көлеңкесін анықтап аламыз. Ал екінші кезеңде біз түстік қатынастарын тауып, әр детальдің түстерін беріп аламыз. Шартылай. Жалпы түстің көлемін шығарамыз. Ал үшінші-төртінші кезеңдерде түсте нақтылап көрсетуге тырысамыз, түстердің бір-біріне қатынасын айқындаймыз. Төртінші кезеңде нақты түстердің берілгенін көрсетеміз. Сіздердің алдарыңызға видеороликтер, YouTube-тан сілтемелер берілді. Үй тапсырмасы теориялық және тапсырма, практикалық тапсырма. Жеңіл киінген адам фигурасында бөліктерінің бір-біріне қатынасын айқындап, зерттеу жұмыстарын жасаймыз. Ал практикалық тапсырмаға жеңіл киімдегі адам фигурасын бейнелеу. 5 дана нобай салып көрсетеміз. Сау болыңыздар.